Қазақстанда соңғы жарты жылда 14 мыңға жоқ мүлік иелерінің бірлестігі құрылды. Бұл бағыттағы жұмыс қазір қарқынды жүріп жатыр. Өткені келесі жылдың ортасынан бастап елімізде пәтер иелері кооперативі болмайды. Көп қабатты үйдің тұрғындары өздері жинаған ақшаны енді өздері бақылайды. Мүлік иелерінің бірлестігі бір үй, бір бірлестік, бір есепшот қағидасымен жұмыс істейді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жауапты мамандардың айтуынша, пәтер иелері кооперативінің жұмысына қатысты сын өте көп. Сондықтан тұрғын үйді басқару тәсілі өзгертілмек. Яғни көп қабатты үйдің тұрғындары мүлік иелерінің бірлестігін немесе жай серіктестік құру керек. КСК дейміз ғой, пәтер иелер кооперативтері. Олар көбінесе бір емес 5-6 үйді басқарып, 10 шақты үйді басқарып, немесе Алматы қаласында 100 шақты үйді басқаратын пәтер иелер кооперативтері бар. Бірақ та олардың жұмысында көп олқылықтар пайда болды. Мысалы, бір үйдің тұрғындары ол үйде жасалып жатқан жұмыстар туралы білмейді. Оған есепте басқа үйдің есебін беріп атады.